Үзіліп қалған моншақтарымызды пайдаға асырдық. Қараш, әдемі болып шықты, е? Ия, бұл моншақты Динаға сыйлайық. Ия, дұрыс айтасың, Динаны қуантып қояйық. Олар қайда жүр екен? Айдос, көрермендерімізбен амандасуды ұмытып бара жатырмыз. Қалдарын қалай, достар? Балапан арнасында Ерен де Жирен бағдарламасы. Ал шеберханада шебермен Айдос. О, міне, Дина мен Жандоста кеп қалды. Сәлем, достар. Бәріңе сәлем. Сәлем. Бүгін аздап кешіктіңдер ғой. Қайдан келе жатсыңдар? Орталық саябақтан. Дина екеуміз сол жерде серуендедік, ойнадық, және балмұздақ жедік. Міне, сіздерге де алып келдік. Көп рахмет. Маған балмұздақ жеген ұнайды. Ай-ай, көптім, көзім, ай, енді маңдайымды қақтыңдар, ай-ай. Рахмет, бұл өте пайдалы балмұздақ екен, құрамында дәрумендері көп. Я, өте дамды, сендерге көп рахмет. Ал мен мұна жерді реттейін. Жандос, тек таяқшаларды лақтырма. Неге шебер? Ол таяқшалар бізге қазір сандықша жасау үшін керек болады. Сандықша, оны қалай жасаймыз? Оп-оңай, бәрін сендерге үйретем. Алды мен Айдостың жұмбақтарын шешіп алайық. Бәсе, Айдос не ұқпын демей тұр десем, жұмбақтарды дайындап тұр ғой. Дайындаптым, Жандос. Менің жұмбақтарым дайын, ендеше бірінші жұмбақ. Төт бұрышты қапты, қаппарлары қажы бар. Қорап жасап қапты, қане үзде қауып ал. Ал екіншісі, көздің жауын алады, бау қылып тақтағады. Бұйымдарды әртүрлі, безендірсен болады. Үшінші зат. Шыққа тақтай өлшегі, ұзындықтың өлшемі. Төртінші жұмбақ, жарқылдаған қосқылыш, қолға тесе жоқтырмыш. Ал достар, мен әдеттегідей жұмбақтарды мына қағаздарға жазып қойдым. Рахмет, Айдос! Рахмет, шебер! Сәттілік! Айдостың жұмбақтары қиындау сияқты. Түк қиындық жоқ. Меніңше сен ойлануға еріп тұрсың. Жоға, мүлде олай емес. Қане, бірінші жұмбақты оқышы. Алдымен себетімді алып олайын. Төрт бұрышты қатты, қатпарлары тағы бар. Қорап жасар затты, қане іздеп тауып ал. Айттым ғой қиындау деп. Сөреден қатты заттарды тауып алайық. Тоқтай тұр. Қорап жасайды деп тұр ғой. Мүмкін ол қатты қағаз шығар. Жай қатты қағаз емес, бүктемелі қатпарлы қағаз. Қане, соныз дейік. О, міне, таптым. Мен саған орап салып қояйын. Ал келесі жұмбақтарды тура солай тез-тез табайық. Көздің жауын алады, бау қылып та тағады, бұйымдарды әртүрлі безендірсең болады.
Бұл жабысқақ тас па? Қалай тез таптың? Осыған ұқсас жұмбақ шешкен біз. Аа, әрине, бұл тас па ғой? Соны іздейік. Міне, тауып алдым. Жарайсың, Дина. Енді келесі жұмбақты оқышы. Жұқа тақтай бөлшегі ұзындықтың өлшемі. Тақтайдан жасалса, ұзындықты да өлшесе, бұл сызғыш қой. Жарайсың, Жандос, мен оны мына жерден көріп тұрмын. Енді сонымен болды ма? Жоқ, әлі соңғы жұмбақ қалдым. Жарқылдаған қос қылыш қолға тесе жоқ тыныш. Қос қылыш дейді. Оны ұстауға болады. Бұл қайшы ғой, оны қолға ұстасаң, қағазды да матаны да қияды. Солай болар, ен соң сейік. Әне, Жандос, көріп тұрмын. Мен сенің себетіне салып қояйын. Жандос, бәрін дұрыс тапқан сияқтымыз. Енді шебер мен Айдасқа барайық. Кеттік! О, екеуің мәссіңдер ғой. Я, бүгінгі жұмбақтың көбін Жандос шешті. Ал Айдос, ендеше жұмбақтың жауабын тексері жібер. Дұрыс. Ендеше, іске кірсейік. Сандықша жасау үшін бізге 30 шақты балмұздақ таяқшасы, бүктелмелі қатты қағаз, ыстық желім, безендіруге арналған таспа керек, қарындаш, сызғыш, қайшы. Бізде мұның бәрі бар. Шебер, біздің сандықшамыз кішірек болатын сияқты. Я, Жандос, ол сандықшаның ішіне әшекей бұйымдарды, моншақтарды, немесе ине жіп, түйме салуға болады. Құбдиша десек те болады екен ғой? Әрине болады. Алдымен бүктелмелі қағазымыздан биіктігі 12 сантиметр, ал ені 10,5 сантиметр болатын тік бұрыш сызып аламыз. Қане, Жандос, сызып, өшеп, бере ғой. Жарайды. Ал Дина, сен диаметрі 12 сантиметр, ал ені 6 сантиметр болатын екі шеңбер сызып бере ғой. Сосын мен өзім қиып алам. Достар, жұмыс барысында қауіпсіздік ережесін мұқият сақтаңдар. Қолөнер бұйымдарын үйде үлкендердің көмегімен жасауға кеңес береміз. Абай болыңдар. Я, достар, Айдос дұрыс айтады. Ал мен қайшыны өзім ұстайын, сендер маған қағаздарыңды бере қойыңдар. Міне. Рахмет. Біз болдық. Жарайсыңдар. Шебер, ал кәдімгі сандықты неден жасаған? Кәдімгі сандықты ағаштан, еменнен, қара талдан, қайыңнан жасаған. Ал олардың сыртын әртүрлі өрнектермен безендірген. Оның ішіне түрлі заттарды салып қояды. Ал сіне көрпе жүк жинайды. Дұрыс айтасың, Дина. Сандықтың ішіне сақталатын заттарына байланысты, оның бірнеше атауы болады. Айдос, сен осының жауабын білетін сияқтысың. Достарымызға айтып жіберші. Шай мен сары май. Нан сақтайтын сандықты шай сандық десе, кейім, кешек, маталарға арналған мата сандық. Ал ең үлкені жүк сандық деген екен. Рахмет, Айдос. Балалар, сендер де Айдостың айтқанын мұқият есте сақтап алдыңдар деп ойлайым. Міне қиып болдық.
енді сандықтың түбін жасау үшін жеті таяқшаны алып, жылжып кетпеу үшін жабысқақ таспамен бектеміз. Мен сізге көмектесейін. Жарайды, таяқшаларды ұстап тұр. Шебер, сандық тек төрде тұра ма? Иә, сандықтың орны төр, Дина. Ал енді сандықтың жақтауларына алдын ала дайындап қойған қағаздарымызды жабыстырамыз. Дина, бұл жолы сен көмектесе ғой. Жарайды. Жақтау деген осы ма? Иә, жақтау деген осы, Дина. Ұстай ғой. Ал мына таяқшалармен не істейміз? Бұл таяқшаларды сандығымыздың жақтауларына 6-6-дан жабыстырып аламыз. Қане, сендер маған беріп тұрыңдар. Міне, дайын болды. Енді шеңберге 11 таяқшаларымызды жабыстырамыз. Ал ертеде сандықты безендіру үшін алтын, күміс, басқа да құнды тастарды пайдаланған екен. Ал біз өз сандығымызды безендіріп, аузын бекіту үшін мына таспамызды пайдаланамыз. Міне, достар, сандықшамызда дайын болды. Қане, суретке түсіріп алайын. Мен мына жерден Сәкен Сейфуллиннің «Сыр сандық» деген өлеңін тауып алдым. Оқып берем бе? Әрине оқып бер, Дина. Мәнерлеп, даусыңды қатырақ шығарып оқы. Сол қоймада қымбат жасау, қымбат жасау сақталған. Текшелген сымдап жасап қақталған. Бір сандық бар емес түрде көрнекті. Бір түкпірде беті перде өрнекті. Жарайсың, керемет, Дина. Ал енді көрермендерімізбен қоштасатын уақытымыз келді. Әр қашанда жасылардан үйренейік. Ал жаманнан жиренейік. Көріскенше, достар! Сәнде басадау, бақытын тауып өнерден. Сөйлейді тастан қашаған, үйренсен үйренше берден. Домбара қобы сөйлеткен.